Сәлем, сәлем, достар! Бұл мен, Али. Біз қазір Бонбоуның жалғасын ойнаймыз. Мен өткен жолы тоқтатып қалдым ғой оны өзі комитетте. Сол себепті мен оның жалғасын істемекшімін. Вообще загрузка маған не надо, загрузка маған мейлі. Так, қазір уже болады и күтеміз, конечно. Так, о, кірдік. Қазір мен бір нәрсе көрсетемін. Вот, достар, қараңдар, мен уже баста карта ойлап таптым. Сол үшін мен қазір сендерге бір фокус көрсетемін. Так, о. Так, мынаның қасында. Қараңдар, ақш о. Ол кола ішіп жатыр, что ли? Қараңдар, достар, мына боттан қазір елдер пайда болуы мүмкін. А еще мында ақшты қорғау керек. Қазір қорғаймын. Не что-то бар. Тиісті мында. Так, еще ол көрінбейді енді мемлекеттер. Ой, ойбай! Ұшатын тәрілеке кет. Ойбай. Ұшатын тәрілеке кет. Ей, кет, ақымақ. То, десесің. Ой, жаңадан қою керек сияқты. Ей, Египет, ойбай, тағы да ма? Ұшатын тәрілеке жоқ қоясың бізге. А? Вообще так нечестно. Ой, жоқ, шүлкиіп кетті. Ой, жоқ, саған не болды? Ойбай, а жоқ, қозғап жатыр. Е, ақш. Давай, атак, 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 атак. Ой, а что мен жеңілдім? А что жеңілдім? Не, не? Ақша ауырып қалды ма? Ах дейді. Мә саған, Швейцария дәрігер. Ақша ауырып қалды үлкейіп. Мә. Тоғыз ақша. Не ладно, мен просто сендерге фокус көрсеттім. А что мұнда естуге болмайды? Так. Келесі бізге осында ойнаймыз. Так. Бірінші мына жерде Австралия болады. Анда Қазақстан. Все, қорғаймыз қазір. Ой, кеше. О, бір жұмыртқа пайда болды. Или. А, иә, міне жұмыртқа. Ой, кешір, мемлекет, мен сені байқамай ұрып кеттім. Осыда бір мен. Е, тиіспе Қазақстанға. Ой, кешір, Қазақстан. Так. Маған ешкім келмеңдер, и все. Ой, о, бір жұмыртқа пайда болды. Қандай жұмыртқа ол? А, міне. Қазір мен оны тез-тез ұрып. Давай, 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 давай. Yes, ха! Давай, ағзали бер, а. Так, вообще. Бәрі ойдағыдай ешкім. О, міне. Давай, Қазақстан, бірге ұрайық, мына сындырайық. Ха, десеңдер, вообще ештеңе істей алмайсыңдар. Жұмыртқалар. Опа, опа, ха! Машиналар әлсіз екен. Ояу білмейді даже олар. Ха. Так. О, тағы да жұмыртқа вообще. Ну, точно олар құстар шығады, айттым ғой. Қайда ол? Е, ал міне. Ой, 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 не деген көп құстар мына Австралияда мекендейтін. Е, қайда бар құстар жүр? А, мен білемін. Е, кетіңдер, кетіңдер, жоқ, кеш, кеш, кеш. Кетің, кетіңдер, кетіңдер, ә. Мына жұмыртқа да пайда. О. О, что-то монстрымды апармайды қой. Ойбай, кешір, мемлекет, мен сені. Сен не, ары тұрмайсың ба? Біз жұмыс істеп жатыр. Мына вообще ақымақ па? Ары тұру ол керек қой. Е, Австралия ма? А, ол Қазақстан ғой. Е, кетіңдер, ақымақтар. Мынау медальға бармады екінші тұрған. То бәрі жақсы ма? Ой, атак, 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 атак. Ой, Қазақстанға қарай бар. А, Австралия. Давай, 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 давай. Ха, какой әлсіз же еще. А, не, босс. Босс әлсіз екен уже, что істемеген. Вообще әлсіз ол. Е, чё бәрін мында келесіңдер, ақымақтар? Қуасыңдар ма? Кет, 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 кет. Анау Австралияға бар. Кет, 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 кет. Е. Вау, орманда шығып жатыр ғой, ақымақтар. Даже. Ха, енді ешқайда пайда бола алмайсыңдар, ақымақтар. Құстар. Кетіңдер, ақымақтар. Ха, е. Ой, жұмыртқа пайда болды. Жұмыртқа. О, здоров, қазір мына Австралияға кетті ғой. Давай, Австралия, қолынан келеді. О, все. Какой же ол босс әлсіз екен вообще, көрдіңдер ме? Е, а чё ешкім жоқты? Ей, кетіңдер, ақымақты, мен қазір сендерді бар ғой, жеп көремін вообще мен. Қазақстанға жуалма, кел. Ақымақ. Ух. Қазақстан что-то аз жүрек қалыпты. Е, чё, неғып жүрсіңдер? Так, аз бидай қалыпты. Қазақстанда барады. Опа, опа, опа. Ха, давай. Ана жерде мен қазір қорқайын. Е, кетіңдер, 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 кетіңдер. Опа. Так, бәрі жақсы енді. Так, анда бидайға ешкім бармайтын шығар. Ойбай, кешір, омай, мен сені байқаусыз. Ой, Австралия, давай. У. Уф, давай. Это, вообще это. Күшті, ойбай, не деген көп жұмыртқа. Қазір көп көрсеткен елдер, арттырыңдаршы мен сендер, мемлекеттер. Кедергі жасамаңдар, а то сендер де байқаусыз өлтіріп кетеді. Е, арттыршы сендер, сен вообще кедергі жасайсың, а то абайсыз өлтіріп кетемін сені. Е, чё, не не? Е, ақымақ. Ойбай, не істеймін мыналармен, а? Жай, қайсысын жейміз? А, Қазақстан қайда? Е, жындысыңдар ма сендер, ничего, Қазақстанды өлтіресіңдер, ақымақтар. Ну ладно. Ну ладно, жебен, жебеңдер мынау бидайды, маған мейлі. Жемеңдер, жемеңдер, все. Так, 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 так. Бәрі Қазақстанға бармаңдар, Австралияға барыңдар лучше. Ойбай, қандай көп Австралияға келген. Ай, майка, Австралия. Қазір мен сені қорғаймын. Анау құстарды. Точно, сол құстардың аты. Ойбай. Австралияда аз жүрек алыпты вообще-то. Так, о, мына шығып жатыр. Дәл қазақ. Е, еспе Қазақстанға оңбаған біреу. А, Австралия ма? Оңбаған біреу. Какой әлсіз, даже босс. Ну, вот это да. Зато мына вообще лег. Эй, Үндістан, ай тұр. А то өлтіріп кетемін сені байқаусызда. Э, Греция! Оңбағансың ба, чё, ауырып тұрмайсың сен өз. Мынаны қазір көрейін, что-то. Вообще бай болмайды. Ой, Греция, кешір, кешір, кешір. Вот это да вообще. Это вообще так не. Так, басам, басам, басам. Э, қалай сен шығып кеттің, ақымақ? Ой, тез, тез, тез өлтір. Ойбай. Кешіріңдер, байқаусызда. Не, өлтіріп кеттім. Үндістан, чё, байтыр? Ничего себе, қалай көптер құстар неге жүр Қазақстанға? Э, ақымақтарсыңдар ма? Вообще так нечестно. Чё, Австралияға бармайсың? Австралияда, давай, Австралия не болып жатыр онда? Е, Австралия не болып жатыр? Бабана Қазақстанға бармаса екен. О, Австралия, сені кезеген енді, ойбай. О, қандай. Ойбай, кешір, Австралия, сенде өте аз жүрек қалды. О, қазір көбейеді қой, так. Мынау кім? А, Қазақстан қайда? Е, қайда ол? Ой, кешір. А, значит, это мен оны уже біз үштіреміз. Значит, значит, қазір біз. Вот, жұмыртқа байтыр, ну, бір ел. Давай, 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 істей бермейік. Ай, бой, қандай көп құстар, мынау бәрі Қазақстанға бармаса екен, так. Қазір Австралияға. Я? Я, бәрі Австралияға, е, қорқасыңдар ма? О, дәл Қазақстанға қарама қарсымыз. Ну, күшті, күшті. Ай, дағы бос па, жона вообще әлсіз босс. Давай, әлсіз босс, сен вообще не өлтіру білмейсің. А мынау құстар кішкене босс тау. Ой. О, давай Қазақстан өлтірейік мыналар, мынау жұмыртқаларды. Ха. Еш те істей алмайды ол. Ну ладно, қазір. Қане, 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 қане. О, все, өлтірдік сол боссты. Так, мына, мына что-то мына жұмыртқадан че мына вообще көбейіп кетті, а? Уже неплохо саған. Ой, кешір, Армения. Ойбай, ойбай, ойбай. А чё мен жеңілдім? Ойбай, чё? Э, чё вообще мен не жүз жүріп тұрамын ба? Ақымақтар, вообще, так нечестно. Ну ладно, неше етпес. Достар, мен сендерге бір фокус көрсетейін ба қазір? Мен сендерге Бір қазір бір фокус көрсетемін. Ой, қазір екі рет. Қазір, достар, мен сендерге қазір какой-то бір фокус көрсетемін. Қазір, достар, қазір көресіңдер өз көзім. Қараңдар, достар, бұлай істеуге болады қой. Егер мына жерге, егер АҚШ мына жерге олай бөлінсе, значит, ол қазір game over. Қараңдар, қазір не болады десе. Қараңдаршы, АҚШ не? Америка не болды? Білмеймін. Это вообще это. Это. А что, бәрі бомба, пистолет? Түсінбедім. Жарайды. Короче, мен қазір мына жерден не алайын? Не, онда мен қазір. Ага, понятно. Пожалуйста, бір тақия кейін. Короче, бұнда бір тақия пайда болды. Ну ладно, опа, опа, так, айналдырдық. Чё, айналдырдық, учёнда бірақ. О, анда, анда, анда какой-то бұрынғы елдер. Что это, какой-то бұрынғы елдер? О, какой менде көп ақша. Так. А, не Бразилия, какой-то империя. И вот, как қазақ, алғашқы қазақ. И енді Өзбекстан империя. Мына қандай ел? Нигер. А, бұл Нигер. А, Нигерия. Ну, ладно, понятно. Так. Не ойнаймыз мына жерде, а? Мен ше түсінбедім. Давайте, достар. Мен сіздерге қазір. Оф, достар. Ну ладно. Сендерге ұнады ма? Ұнаса, лайк, лайк, лайк бас, бас қоймас, подписаться, қызыл батырма. Қош сау болыңдар. Қош сау болыңдар.